Армысыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз желде жұптасқандар деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872282. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныс болыңыздар. Жетісу келіндер орталығының мүшесі Ақмарал Аятханқызы және филолог Шұғыла Айтқазы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді бүгінгі тақырымыз желде жұптасқандар деп аталады. Жалпы қазіргі таңда Facebook, ВКонтакте, Instagram, Одноклассники, осындай әлеуметтік желілер бүгінде кәдімгідей барлық адамдар осы желіге тіркеліп, бар уақытын осы желде өткізіп жатқан адамдар қаншама қоғамымызда. Жалпы Шұғыла, сіз әлеуметтік желіде танысып, отбасын құрдыңыздар, иә? Өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Жалпы, жасым 19-да. Қазіргі жарыммен әлеуметтік желіде таныстым. Ол кезде мен 14 жаста болатынмын. Негізі сөздің ашығын айту керек, ол кезде мен бір жігіт іздеу мақсатында емес, ол жерде баласың ғой енді. Ол жерде өзім өлең оқып, сондай өзімді дамыту мақсатында қызып, сондай нәрселер салатынмын. Одан кейін өзі күйеуім өлеңге жақын болғаннан кейін менің өлеңдерімді лайк басып, комментарий жазып, пікір қалдырып отыратын. Одан кейін бір күні өзінің парақшасына бөлісті. Қаршадай қыздың мынандай өлеңін қараңыздар деп өзім шығарған өлеңді өзім оқып салатынмын. Сіз мәз болып қалдыңыз. Мәз болып қалдым. Содан кейін бізде арамызда рухани достық пайда болды. Сол рухани достық келе-келе кәдімгі достық қайналды. Екеулеріңіз бір қалада ма едіңіздер? Жоқ, екі қалада. Ол кісі осы Талдықорған қаласында болады. Сіз Алматыда? Мен Сарқан деген аудан бар, сол жерде болады. Ол кезде мектеп оқушысымын. Бір жыл виртуально сөйлестік, одан кейін бір жылдан кездестік. Кездескен кезде енді бірден үйленейік деді, себебі біз бір жыл бойы бір-бірімізді таныдық. Бірақ енді ол адамды шынайы өмірде көрген басқа, ол әлеуметтік желіде сен оны көз алдың елестетесің. Оның түрі қандай, бойы қандай деп. Жаңағы барлық суреті барлығы болды, иә? Болды. Сіз барлық ақпаратты көріп шықтыңыз. Барлық ақпаратты көріп шықтым. Қай жерде жұмыс істейді, жұмысында кімдер бар, достары қандай, ортасы қандай, ата-анасы кім. Себебі ол өзі блогер болатында барлығын салып отыратын анасы туралы. Енді барлығын білгеннен кейін сізде бір ешқандай қорқыныш болмады дейді, сол кезде. Қорқыныш болмады. Енді Ақмарал, айтыңызшы, жалпы әлеуметтік желіде танысқан дұрыс па, бұрыс па? Сіздің ойыңызша қалай? Менің өз ойым бойынша әлеуметтік желіде танысқан дұрыс емес. Виртуалды өмір ол басқа, шынайы өмір басқа деп ойлаймын. Енді Шұғыланы естіп отырмыз. Барлығын білген, барлық ақпарат көз алдында. Тіпті 14 жасында жаңағыдай, 14-15 жасыңызда кездесуге жаңағы шақырған кезде барған. Жол болған шар Шұғылан, ал менің құрбыларым бар, өзімнің құрбыларым осылай әлеуметтік желімен танысқан, бір жыл бойы сөйлескен, бірінші кездесуінде сразу құрбымды алып қашты. Бірден? Иә. Бір жыл бойы сөйлескен адамы мүлден басқа адам болып шықты. Сонда бір жыл бойы ол кісілер кездеспеген ба? Жоқ, кездеспеген. Тек қана әлеуметтік желі арқылы сөйлесіп отырған. Сол әлеуметтік желі сөйлескен, бірінші кездесуді қойған кезде сол күні сразу алып қашқан. Екеуі үйленді, балалары бар, бірақ соңында ажырас кетті. Ол ер азамат соғады екен құрбымды. Сонымен екеуі мүлден басқа адам болып шықты ғой. Бір жыл сөйлескен адамы вообще басқа адам. Енді қараңызшы, Ақмарал, қазіргі уақытта уақытымыздың барлық әлеуметтік желіде өтеді, иә? Мысалы, жұмыстан қолымыз тимейді. Сонда қазіргі қыз жігіттер өздерінің жаңағы жұптарын қалай табу керек сонда? Мысалы, әлеуметтік желі арқылы іздеп, мысалы, соны біліп, барлық ақпарат жазылып тұрады деген сияқты. Жоқ, солай сөйлеседі ғой, әлеуметтік желі арқылы сөйлесіп, потом кездесіп, бір-бірімен танысып, бір жыл бойы, екі жыл бойы жүріп, сөйтіп үйленсе жақсы ғой. Ал кейбіреу алады, сразу сөйлеседі, алып қашады, либо сенің сөйлескен адамың мүлден басқа болып шығады әлеуметтік желідегі адамыңшы. Сондықтан да алдамшы дейсіз ғой. Алдамшы, иә. Меніңше оған қарамайтын сияқты. Мен енді бәрі алдамшы дегенге келіспеймін, себебі ол бір жыл бойы сөйлесе,
ол сөйлесетін тақырыптарын қарау керек, ол нені талқылайды ол екеуін. Екеуінің мынау махаббат деген дейді, Мұхтар Шахановтың сөзі бар ғой, екі парасатты пайымды адамның сана биігінде жолығуы дейді. Біз бір-бірімізді көрген жоқпыз, бірақ біз сана биігінде жолықтық деп ойлаймын. Яғни ол жерде сөйлесетін тақырыптары неге қарайды, қыз соған мән беру керек. Сөйлесіп жүріп сен бара салып шыға салмайсың өз-өзіңе, шынымен мен кездесуге уақытымды бөліп баруға тұрарлық па деп өз-өзіңе сұрақ қоясың. Сонда сіз қазіргі өмірлік жарыңыздың осындай сізбен бір деңгейде жаңағы санасының биік екенін қайдан білдіңіз, әлде қалай сездіңіз? Басында айттым, біз рухани дос болдық. Біз кітаптарды талқылайтынбыз, оқыған мақалаларымызды талқылайтынбыз. Одан кейін оның оқу бітірген оқу орнына Қазақ ұлттық университеті, өзім сонда оқуға түскім келетін. Кейін біз сөйлесе келе, мен өзім журналист болғым келетінін айттым. Ол айтты, сен журналист болмай-ақ қой, сен филолог болсаң, сен одан да журналистерден де көп багаж жинайсың деп, ол маған керісінше ақыл айта бастады. Ол менің бір өмірдегі алыстағы досым сияқты болып кетті де. Айтады ғой, әлеуметтік желі ол рас нәрсе, жақыныңды алыстатып жібереді, алысыңды жақындатып жібереді. Ол рас. Көп нәрсені өмірінде не нәрсе болды, мен соны жаңағы әлеуметтік желідегі досыммен талқылайтын болдым. Шұғыла, мүмкін сіз жасыңыз енді 15-16-дағы қызсыз, иә? Мүмкін бір жаңағы үйреніп кеткен боларсыз. Әлде қалай? Балалық. Иә, бауыр басып кеткен жоқсыз ба? Мүмкін содан кейін сіз жаңағы жолдасыңыздан басқа ешкімді жаңағыдай көрмей қалдым деп ойлайсыз? Олай ойламаймын, себебі мен ойлаймын, мектеп жасындағы кез келген қызда ол алғашқы махаббат деген мектеп қабырғасында болатын нәрсе. Сондықтан бауыр басып үйренісіп кету деп те айта алмаймын, себебі басында ол тіпті жазбай, мен іздемей кеткен уақытта да мен ол нәрсеге іштей дайын болатын. Себебі бұл өмірде еш нәрсе мәңгілік емес, оған дайын болу керексің. Бірақ мен өзіммен жасты балалармен сөйлескен кезде мен өзімді үлкен сезінетінмін. Себебі ол рас нәрсе, бар нәрсе ғой. Қыз бала ер баладан 3 жас жоғары ойлайды негізі. Сіздердің араларыңыз қанша жыл? Біздің арамыз 8 жас. 8 жас. Иә. Білмеймін, мен бір тең деңгейде болды сөйлескен кезде. Рахмет, Шұғыла, сөзіңіз аузыңызда. Дәл қазір сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжет көріп алайықшы, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Отбасын құру ойланып жасайтын қадам. Оның баянды болуы ерлі зайыптылардың өздеріне байланысты. Алайда қазіргі жастар бәріне жеңіл желпі қарайтын секілді. Олай дейтініміз, олардың танысуы да оңай, үй болып ажырасуы да тез. Бұл жағдайға себеп көп. Соның бірі желідегі таныстық. Болашақ жарын ғаламтор желісінен іздеу қаншалықты дұрыс? Әлеуметтік желілердегі әрбір екінші адам өзі жайында өтірік мәлімет жазатын көрінеді. Тарқатып айтсақ, олардың 29% есімі мен жасын, 23% отбасылық жағдайын, 22% түр әлпеті және қызығушылықтары туралы, 17% білімі мен жұмысына қатысты жалған ақпар беретін болып шыққан. Мұндай статистикадан кейін бойыңды сенімсіздік пен үрей билемей ме? Мінсіз парақшаның артында күмәнді дүниелердің жоғына кім кепіл? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз желіде жұптасқандар деп аталады. Қымбатты көрермен, біз сіздерден қоңырау күтудеміз, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Расымен, қазіргі таңда әлеуметтік желі деген танысудың ең бір оңай жолы десек қателеспейміз, иә? Қарқынды дамып келе жатыр. Енді Ақмарал, айтыңызшы, жалпы әрине жаңағыдай әлеуметтік желінде екі жағы бар, иә, пайдалы жағы, зияны жағы бар деп жатамыз, иә. Енді пайдалы жақтары да бар ғой. Мүмкін сіз жаңағы жолдасыңызбен шынайы өмірде таныстыңыз, иә. Енді жаңағы егер де таныспаған жағдайда қолдарыңыз тимей жаңа жұмыста болып қалсаңыз, иә, әлеуметтік желіде танысқанда тұрған не бар мысалы? Жоқ, әлеуметтік желіде танысқанға қарсы емеспін. Бір-бірімен танысып, біраз жыл сөйлесіп, кездесіп, одан ары бір-екі жыл тағы сөйлесіп барып үйленеді ғой. Сондайға қолдаймын. Абылай сразу әлеуметтік желімен таныса сап
кездесіп? Кездесіп, үйленіп, немесе алқаш кетіп, ал әлеметтік желде бір жыл бойы сөйлеп жүрген адам мүлде басқа адам болып шыққанда болады. Мен құрбым басынан өткеннен кейін мен өзім оған қарсымын. Өзіңіз қандай әлеметтік желілерде барсыз? Мен әлеметтік желіні жақсы қолданам. Инстаграм, WhatsApp, ВКонтакте, Одноклассник, Фейсбук бәрінде бармын. Енді ол қазір әлеметтік қарқынды дамып отыр ғой. Суреттеріңіздің барлығы бар жүктейсіздер ме? Историяда салам күнде, суретте салам, балаларымды тамақ ішіп отқан бәрін қарқынды дамып отыр ғой. Оған бір сөзбен айтқанда блогерсіз. Блогер деп келмейтін шығар, жай өзімнің өмірімді көрсетіп жүрмін, бірақ ондай қатты блогер деп айта алмаймын. Енді жаңағы танысудың барлығы бір лайктан басталады деп жатырмыз, иә? Жаңағы бір жаңағы тұрмыс құрмаған қыз болсын, не болмаса жаңағы отбасын әлі құрмаған жігіт болсын, жаңағы лайктан басталады деп жатырмыз, иә? Мысалы, бір суретіңізге лайк қойды дейік, иә? Демек, сіз оны ұнаттыңыз, иә? Немесе бір жері ұнап қалды деген сөз бе? Содан басталады ма барлығы, әлде қалай? Жоқ, олай ойламаймын. Бір лайкпен оның ұнатып қалу сезімі өлшенбейді ғой. Бірақ қазіргі жастар солай түсінеді екен. Иә, көбісі солай ойлайды. Ой, бұл ау маған лайк басты деп қуанатын қыздарды да білемін. Бір жігіт лайк басып қалса. Ол сөйлескен кезде білінетін нәрсе сияқты, жеке оны жаңағы чаттар бар, әртүрлі жаңағы Инстаграмның өзінің дайрек деп айтамыз, сол жерде сөйлескен кезде жалпы білінеді ол. Жігіт мүмкін өзінің сезімін білдіріп жатады жеке де, ал бірақ лайкпен өлшенбейді ғой. Айтыңызшы, былай виртуалды өмірден қарағанда шын өмірде кездескен, танысқан дұрысырақ сияқты болып көрінбей ма сізге? Қазіргі 19 жастағы шұғыламен ойлайтын болсам, солай дұрысырақ болады. Себебі мен ол кезде бала болдым, одан кейін менде бір балалық болды да, андай бір ешқандай арам ойым жоқ. Ой, бұл бүйтіп қояды-ау, сүйтіп қояды-ау деген нәрсе менің ойымда болған жоқ. Ол мені шақырды, мен сендім, мен кездесуге шықтым. Ал мен қазіргі кезеңде осылай шығатын болсам, мен бұлай шықпайтын едім. Мен жаныма ағамды ертіп, немесе басқа біреуді ертіп солай шығатын едім. Шынайы өмірді таңдайсыз ғой. Шұғыла, айтыңызшы, кейін енді өзіңіздің бойыңызда бір қорқыныш жоқ па? Осы әлеуметтік желі арқылы жолдасыңыз жаңағы басқа бір жаңағы қыздармен сөйлесіп деген сияқты, иә? Мысалы, кездеспесіне кім кепіл осындай, мысалы, әлеуметтік желі арқылы? Жүрген кезде ондай ой болған, ол ой мені болып, біз ол нәрсені талқылағандамыз. Бірақ сенім болу керек сияқты. Себебі ол жерде адамның бәрі, мысалы, мен алдамаймын, бірақ маған біреу сен алдайсың деп тұрса, онда бәріміз бір-бірімізді алдаймыз деп бір-бірімізге сенбейтін болса, онда бұл әлем не болады? Мен олай ойламаймын. Ақмарал, сіздің ойыңыз қалай? Сұрағыңыз қайтам қай жересіз? Жаңағыдай әлеуметтік желі арқылы танысып, иә, үнемі жаңағы уақытының барлығын әлеуметтік желіде өткізетін жігіттер деп айтайық, иә, қыздар да бар шығар оның арасында. Енді басқа қыздармен сөйлесіп қою деген сияқты, не болмаса басқа жігітпен сөйлесіп қою деген сияқты. Жоқ, ондай бар. Қазіргі таңда әлеуметтік желі екінші жұптың ажырасуына алып келеді екен. Ондай көп болып отыр қазір. Демек, бұл бізге зиян. Конечно, иә, зиян, әрине зиян. Әлеуметтік желіде ондай кеше оқыған бір жерден, сол жерде жазылып тұрды. Қаламшар бойынша әлеуметтік желі әрбір жұптың, екінші жұптың ажырасуына әкеліп соғады екен. Сен мысалы ана қызға лайк басып қойдың, сен мына қызды көріп қойдың деген сияқты. Бір болмашы заттен ұрыс шығарып. Қазір жалғастырайымыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы. Саламатсыз ба, Раушан апа? Сәлеметсіздер ме? Жадырап атамында бүгінгі бір тақырыптың көріп отырып, бір ойды айтпасқа болмады. Тыңдап отырмыз. Әлеуметтік желіде жаңағындай бірін-бірін іздеп, жұптасқандарына мен өте қарсымын. Өте мәдениетсіз, өте сондай әгі өмірде бір салмақтылық жоқ сияқты. Қыздың жігіт іздеп, жігіттің қыз деп отырған ұяты қайда? Раушан апа, енді сізге бір сауал қойсам. Сіздің жаңағы айтып отырғаныңыз, пікіріңіз жалпы бір ескіліктің жаңағы көзқарасы емес пе? Жалпы қазіргі уақытта барлық, уақытымыздың барлық әлеуметтік желіде, иә? Уақыт жоқ, кешке дейін жұмыстамыз, таңнан кешке дейін. Осы бір жағынан дұрыс па деп қалармыз?
жоқ, ол табылатын нәрсе, ол іздемей ақты былай табылады ғой. Бірақ мен өзім енді қазағымыздың мұсылман енді өзіміздің ұлтымызға жат сияқты енді. Енді біз енді ескіліктің несі деп айтпаймын. Мен енді біздің әлгі өмірімізде 70-80 жылдары мынау студенттер жаңа Алматыда жан жақта оқиды ғой. Мысалы сол кездегі мен ойлаймын, жігіттердің бәрі қазір қыздардың бәрі бір-бір машинаға мініп алады да қайдан танысады, бірін-бірін таба алмайды ғой. Ал енді сол кезде мынау автобуста небір жігіт, сұлу жігіттер, небір қыздар автобустарда, трамвайда танысып, өздерін өте мәдениетті түрде танысып, қазіргідей қалай болды солай. Раушан апа, енді бұл жаңағы бұрынғы кездер, иә? Ал қазіргі кезде өзіңіздің балаларыңыз, немерелеріңіз әлеуметтік желіде отырып жаңағы танысып жатқан болар. Отырады, бірақ мен ана ұлыма жаңағында әлеуметтік желіде отырады. Мен оған қарсымын, мен оны алғызбаймын да. Оны бірден айттыңыз ба ұлыңызға? Иә. Нетіп жаңағындай маған көрсетесің, маған ұнайтын болса келін болады, ұнамайтын болса енді менің мінезімді білесің ғой деген сияқты жаңағы келтірем ғой. Анау мынау менің ұнамайтын. Сондықтан да ол айтқанынан шықпайды. Қыздардың бір әлеуметтік ұлым әлеуметтік желіге іздемей ақ кәдімгідей осы өмірден іздеп өздерінің жарларын тауып немерелі болып отырмын, Құдайға шүкір. Бір 10-12 немерем бар. Сондықтан мен мына әлеуметтік желіге өте қарсымын. Айналайын, анау қызым айтып отыр, өзімен Сарқан жағының қызы екен, жаңа әлеуметтік желіде танысып не қылғанға мен қарсы болып отырмын. Рахмет, Раушан апа, сіздің ойыңызды түсіндік. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, біздің бүгінгі тақырыбымыз желіде жұптасқандар деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді жалпы шұғыла айтыңызшы, әлеуметтік желі арқылы қарым-қатынас жасаған адам тұйық, шынайы өмірде адамдармен жаңағы дұрыс сөйлесе алмайды, иә? Бір ұяң болып келеді деп жатады. Осыған көз қарасыңыз? Мен олай ойламаймын. Себебі мен де әлеуметтік желімен қарым-қатынасымды орнаттым, бірақ маған қарап олай ешкім айтпайды мені тұйық, ұяң деп, менің күйеуіме де қарап. Сосын жаңа апамыз айтып жатыр да, әлеуметтік желіде отырып жаңағы жігіт іздеп отыр, қыз іздеп отыр. Біз ол жерде ол мақсатта отырмаймыз. Ол просто случайно. Қазіргі жасымыз, жастарымыз, иә, осылай ойлайды. Жаңа әлеуметтік желіні бір танысу, иә, танысу алаңы сияқты қылып алған жоқ па? Олай ойламаймын. Меніңше ол дәл қазіргі менің түсінігімде өзіңді дамытатын орта болып тұр. Себебі қазір карантин, бизнесті қалай дамытады, ол әлеуметтік желінің пайдалы жақтары. Одан кейін бір досың мына кітапты оқып оған рецензия жазуы мүмкін Инстаграмда. Мен оны көріп, мен ана кітапты қызығып, мен оқуым мүмкін. Ой, бұл мына адам 100 кітап оқиды екен жылына, мен неге қаламын деп. Ол өзімді бұл жерде өзімді жақсы жақтан салыстыра отырып дамытуға алып келеді. Содан кейін жаңа есіме түсіп отыр, айтуды ұмытып кетіппін. Мен күйеуіммен ең алғашқы кездесуімде, мен ол кезде ободок деген нәрсе бар ғой, қолдан гүлдермен ободок жасап сататынмын. Ол менің бизнесім болады. Мен оны Инстаграмда сататынмын. Сосын бір күні ол жазды. Ол кезде біз сөйлесіп жүрдік. Мен қарындасыма ободок алайын деп едім. Енді ол да бір танысудың жолы болар. Танысудың жолы болар. Енді бұл жерде біз барлығымыз өйтіп әлеуметтік желіде жігіт іздейді екен деп айта берсек, ол не болады? Мәселен, қазір бәрі бизнесін әлеуметтік желі арқылы дамытып. Шығыла, сөзіңіз аузыңызда, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайықшы, саламатсыз ба көрермен? Сіздің ойыңыз қандай? Менің ойым дұрыс. Мен қазір замандарына қарай, заманауи. Апай, өзіңізді таныстыра өтсеңіз, есіміңіз кім? Мен есімім Күшкімбаева Күмісхан Бейсенбекқызы, Үштөбе қаласы, Ақмола облысы, Талдықорған. Енді жалпы әлеуметтік желі арқылы танысып, қазір жаңағы бір қиындыққа тап болып жатқан жастарымыз да бар, иә? Жалпы енді дұрыс деп отырсыз. Енді дұрыс қазір заманның солығы болады. Бір-бірін мысалы танымайды, әлеуметтік желіде тіптен басқа біреудің суретін қойып қояды, иә? Аха, иә. Сомен сіздің балаңыз немесе қызыңыз танысады, сіз оған қарсы емессіз бе?
Ожағын тексеріп отыру керек. Сіз оны қадағалайсыз ба жалпы? Қалай қадағалайып жүрсіз балаларыңызды? Балаларым өзі үлкен, өзір 30-да, 25-ті, 30-ті. Не болмаса немерелеріңізді? Аха, немересі сақа жоқ. Түсінікті, рахмет хабарласқаныңызға. Енді жалпы қазіргі уақытта алыстағы бір туысың, я, немесе досың жаңағы келіп жатса, сен омен жаңағы осылай сөйлесуге кішкене ыңғайсыздық тудырады деп жатады, я. Осы жаңағы шынайы өмірде сөйлескеннен көрі WhatsApp-та немесе жаңағы Instagram әлеуметтік желісінде сөйлескен ыңғайлырақ деп айтатындар да бар екен. Мен оған келіспеймін. Виртуалды өмір басқа, шынайы өмір басқа. Туыстарыңмен, жақындарыңмен шынайы өмірде шай ішіп, әңгіме айтып жеткенге сөйлесуге не жетсін? А сен сол WhatsApp-та, Instagram-да қалың қалай? Солай жақсы болды. Не істеп жатсың? Отырым сен, сонымен ғана сөйлесесің ғой. А шынайы өмірде бір әңгімеден әңгіме шығады, жақсы әңгімелерді айтасың, сон ары қарай кете береді. Шынайы өмір. Бірақ қазір бір ортада отырсақ, барлығының қолында ұялы телефон. Әлеметтік желінің бір минус шақтары осы десек те болады. Көп уақытың далат жалқаулыққа кеп соға. Мысалы, ас бөлмесінен отырып, жаңағы қонақ бөлмеде отырып, бір-біріне WhatsApp арқылы жазып та отыратындар бар. Келші әшейік деп шақырып, едетіндер бар ғой, иә. Рахмет, Ақмарал. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тікелейге қосайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына бағдарламаларыңызды тыңдап отырым. Мына енді ол барып танысқан дұрыс шығар. Ол енді анау саудаға, бизнесқа өте тиімді бұл. Ал енді танысқан кезде көзбе көз танысқан дұрыс ау деп мен ойлаймын енді ол. Ол жерде бәрі әдемі көрсетеді ғой. Ал енді көзбе көз танысатын болса, онда ол өмірлік жолдас болуға да ыңғайлы. Сол жөнін айтайын деп едім. Рахмет, өзіңізді таныстыра өтіңіз. Өзіңізді таныстыра кетіңіз, көрермен қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Кеген ауданы, Жалағаш ауылы, Көбеген шәкірт Сұранұлы. Рахмет хабарласқаныңызға. Шығыла, енді жалпы өзіңіз әлеуметтік желіде таныстым деп отырсыз, я, енді туған туыстарыңыз, ата-анаңыз, я, қалай қабылдады? Мен әлеуметтік желіде жаңағы жігітіммен таныстым, я, енді оған тұрмысқа шығамын дегенді. Негізі, мен ең бірінші жаңағы күйеуіммен сөйлесіп жүргенде жеңгем білді. Жеңгем ешқандай қарсылық танытқан жоқ, себебі менің ағам мен жеңгем кезінде агентте танысқан. Олар аралары 8 жас. Агентте танысты, қазір 7 жыл болды үйленгендеріне, 3 балалары бар бақытты. Тіпті олардікі біздікінен қызық. Менің ағам өзінің атын жазбаған, басқа біреудің атын жазған, танысуға екеуі кафеге, ресторанға келген кезде, сен менің атымды білесің бе деп ағам сұраған, жеңгем, білем мынау ғой деп атын айтса, ағам жоқ, менің атым мынау деген. Жеңгемнің қорқуына болатын еді да ондай жағдайда. Содан кейін жеңгем айтты, онда тұрған ештеңе жоқ шығар, жақсы жігіт екені көрініп тұр. Шығыла. Сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алсақ, саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыз, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Барлықтарыңызға амандық тілеймін. Мен қыздарға сұрақ қояйын деп едім. Тыңдап отырмыз. Дәрежелері, мына сызықтары төмен түсіп жоқ. Қалауы бар, әлеуметі бар, бәрі бар. Төмен түсіп кетті ғой, сыйла жоқ. Жігіттер сыйламай. Өз өздеріңді кішкене сыйлап жүрсеңдер, халық дұрыс. Қыздар өздерін сыйламайды дейсіз бе, көрермен? Иә, қыздар өздерін сыйламайды. Жігіттер жігіттер алдап отыратын, өздері тұрған жасын, бәрін алдап отырады. Мынау әлеуметтер қалауым да бар, қыздар барады жігіттерге, одан қайта жібереді. Өте дәрежесі сыйлары төмен түсіп кетті ғой, жігіттер жастар қыздар. Рахмет. Аналары қалай қарайды, қайда қарайды деймін. Рахмет пікіріңізге. Көрерменнің пікірімен келісесіздер ме? Жоқ. Кеспеймін. Мына нәрсені айтқым келеді, жаңа айтып жатыр, өздерінің білімінің барлығын өтірік көрсетеді деп ше. Ол нәрсені егер қыздың санасы болатын болса, оны тексереді.
Мен не тексергенмін. Мен сөйлесіп отырып ол арасынан сынап қаласың, байқап қаласың, сұрағын қойып қаласың, шынымен сол деңгейде білімді ме, ол шынымен сол ортаның адамы ма деген сияқты. Жаңа айтып жатыр, әлеметтік желі өмірін әдемі қып көрсетеді, шынайы өмірде олай деп. Енді менің жалпы күйеуіме сенімнің бір себебі осы болған шығар деп ойлаймын. Оның әлеметтік желіге салатын неме бір жигулиі болатын. Ол сол жигулиді салатын. Оны барлығы білетін. Оны барлығы білетін. Мен де білдім. Ал кездесуге келген кезде ол сол жигулимен келді. Мәселен, ол мені сол жерде алдаса болады ғой. Басқа бір досының машинасын, басқа біреудің джигін алып келіп алдаса болады ғой. Мен шынайылық болады да ол нәрседе. Енді шұғыла түсінікті ғой, сіздің жаңағы жағдайыңызда, сіздің өміріңізде бұл енді бір жолым болып кеткен шығар. Жолыңыз болып кеткен шығар. Енді бар ғой, әртүрлі жағдайлар бар. Әлеуметтік желіде жаңағы қиындыққа тап болып жатқан қаншама қазақтың мысалы қыздары бар, иә, не болмаса жігіттері дейік. Ол мына нәрседен басталады. Көбіне әлеуметтік желіде өзіне дос іздейтін статистика бойынша қарасақ, дос іздейтін қыздар немесе жігіттер, олар айналасында өзімен сырласатын адамды таппағаннан кейін. Ол сол нәрседен басталады. Көп жағдайда жаңа тұйық болады, сырт адаммен сөйлеспейді, әлеуметтік желіде ғана белсенді деген. Ол содан басталады. Сондықтан ол тәрбиеге алып келеді. Біздің мына айтып отқан нәрсеміздің барлығы келеді де, біздің ата-анамыздың бойындағы жүкке алып келеді. Сонда тәрбиелі адам әлеуметтік желіде өзіне жар іздемей ме? Іздеуі мүмкін. Жасы келді, мәселен, біздің қазақтың өзі түртпектей береді, ойбай жасың келді, отырып қалдың, бүйтіп қалдың, қашан 29-ға келдің, айналайын 30-ға келдің деп түртпектей бергеннен кейін, әрине ол жас үлкен болғаннан кейін іздейді. Бірақ енді мен ойламаймын, менің жасымдағы қыздар, 14 жастағы қыздар жігіт іздеу мақсатында отырмайды ол жерде. Оларға просто қызық болады, өзін дамытқысы келеді. Рахмет, Шұғыла. Бізге тағы бір көрерменіміз бар екен, хабарласқан. Қосайықшы, саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырымызға сіздің пікіріңіз қандай? Жалпы желіде жұптасқандарға қалай қарайсыз? Программаны қарап отыр едім ғой. Мына қарындасым айтады, телефон сөзіменен танысқан жақсы деп. Ол әке-шешелеріміз кезінде өздері барып, атпен барып танысып, көрмей жатып тіпті. Тіпті бір-бірін көрмей жатып отау құрған ғой. Ол мынадар телефонмен сөйлесіп отырып танысамыз дейді. Мына қарындасым айтады, орамал таққан, қызыл орамал таққан қарындасым. Ол ұят қой, бір-бірін көріп танысқан жақсы ғой. Оның заманда ерте, осы заманда 21-ші ғасырда барып бір-бірін танысқан жақсы ғой. Ол телефонмен кімді біледі? Енді аға, әлеуметтік желіде бір-біріне достық жіберіп, одан кейін бір-бірін көріп танысады ғой, ода тұрған не бір? Жоқ, мен қазір премьерім, мен мына қарындасыммен мен соғам, ал танысам дейіп. Сонда ұят, мен бір-бірімізді көрмегенсіз қалай танысамын? Фотосурет деген бар, аға. Қазір мұсылманымыз деп, мына мұсылманыңдарын айтып отырған қарындастарым, мұсылманымыз телефонымыз сөйлесіп, баяғы мұсылмандарда бір-бірін сөйлескен адамдар кезінде әке-шешелеріміз. Енді ол кезде бұрынғы кез, аға, ұялы телефон деген болмаған заман. Ол болмайды, қарындасым, ондай болмайды. Ол қазіргі заманда болмайды ондай. Өзіңізді таныстыра кетіңіз, аты жөніңіз кім? Мен Атырау қаласынан соғып тұрмын. Атырау қаласынан хабарласып тұр екен. Есіміңіз кім? Ермек деген. Рахмет хабарласқаныңызға, өз ой пікіріңізбен бөлісіп жатқаныңызға алғыс білдіреміз сізге. Шұғыла, енді көрерменіміз сізге біраз жаңағыдай пікірін білдіріп жатыр. Мысалы, расымен жаңағы әлеуметтік желіде танысу бір жаңағыдай меніңше бір қызық нәрсе сияқты. Енді айтып жатыр да, әлеуметтік желіде ол қалай танысып кетті, ол жерде сен танысып үйленіп кетпейсің ғой. Мәселе бір, бірінші мәселе осы. Онлайн түрде үйленіп кетпейсің ғой. Үйленіп кетпейсің, иә. Екіншіден, ол танысқан кезде сен оның атын, не істейтінін білесің. Бұрынғы кезде де бір-бірімен арасында жеңгетай болып танысқан кезінің өзінде жеңгесі оның көрмеген бойын, оның түр сипатын, оның мінезін, сосын істейтін қызметін айтқан. Бұл да сондай нәрсе, бірақ ол жерде жеңгетай әлеуметтік желі болып тұр. Ал танысу деген бір-бірін көрмей қалай танысады дейді. Жаңағы сөйлесесің, артынан барып танысасың. Айтып тұрмын ғой, менің жаңағы танысуымыз біздің, ол шынымен былай біз арнайы кездесек деген нәрседен басталған жоқ. Ол менен
менің бизнесімді дамыту мақсатында менен ободок сатып алғысы келді. Мен ободокты алып шықтым, солай біз танысып кеттік. Ол, мен ойламаймын, ол тек менің басында бар деп. Кез келген бизнеспен айналысатын көп қыздардың басында клиенттерінің ғашық болып қалуы деген нәрсе болып жатады ғой. Енді Ақмарал, айтыңызшы, жалпы әлеуметтік желіде танысқан жағдайда қиындық өте көп, иә? Мысалы, екеуі екі қаладан болуы мүмкін. Не болмаса қыз ойлауы мүмкін, жаңағы бұл жігіттің бойы қандай екен, жаңағыдай, иә? Немесе түрі қандай екен, дәл осы фото суреттегідей ме екен деген сияқты, иә? Әлеуметтік желіде негізі көп адамдар шынайылықты салмайды ғой. Мысалы, жай түрін алады да, әдемілік эффект салып, өзін әдемі қып көрсетеді. Сонын олдар жігіттер тұрады, ой, нағыз әдемі екен, наған жазайын. А на самом деле кездескенде ол басқа қыз болып шығады. Басқа қыз. Ондай Инстаграмда әдемі қыз жоқ. Даже Инстаграмда сондай күлкілі нелер, видеолар бар ғой. Кездескен кезде вообще басқа, Инстаграмда басқа қыз. Әлеуметтік желіде өмір басқаша болып көрінеді деп ойлаймын. Мен өзім қолданам, оған нетпеймін, бірақ әлеуметтік желіде танысуға өзім қарсымын. Өзімнің құрбыларымның басынан өткеннен кейін де соның бәрін ойлап, соны қарсымын өзім. Енді айтыңызшы, жалпы өздерінің түр әлпетін жасыру үшін осы мүмкін осындай адамдар әлеуметтік желіде көп отырып, жаңағы жұбын сол жақтан тапқысы келетін болар. Олай тапқысы келгенмен шынайы өмірде кездескен кезде басқа адам болғанда ол адамның көңілі қалады ғой. Сен басқа адамды ойлайсың, анау маған келатыр, ал көрген кезде оның бойы кішкентай, или бойы ұзын, қыз баланың бойы ұзында еркек адамның бойы кішкентай болып қап, іші бір-біріне ұнамай қап, әлеумет желіде сөйлескен кезде күшті бір-бірінің мінезін тауып тұр, бірақ басқаша болып, ал өмірде екеуі бір-біріне сәйкес келмей қалуы мүмкін. Сондықтан да шынайы өмірде танысып, шынайы өмірде жүрген виртуалды емес шынайы өмірді көбірек қолдаймын мен. Шығыла, жалпы жаңағы екеулеріңіз екі қалада болдыңыздар, иә? Бір қиындық болмады ма? Қалай кездестіңіздер? Жолдасыңыз сізден жаңағы Сарқанға барды ма сізге? Иә, жаңағы ақ Жигулиімен Сарқанға келді. Ободокты алайын деп келіп едім деді. Бірден анау Сарқанға ободок. Ораза кезінде болатын біздің кездескен кезіміз. Ол кезде мен әлі орамалға келмеген, мектепте оқимын. Содан кейін үйдегілерге мен бәрін ашық айттым. Мен осылай ободок сатып алуға бір кісі келе жатыр. Ол кісілер бұрын үйімдегі бәрі біледі менің ободок сататынымды, басқа да нәрсе сатқанымды. Жақсы, бара ғой деді. Солай кездесуіміз таңғы сағат қалып қалған сияқты жауапсыз. Үйдегілер қалай қабылдады? Ата-анаңыз не деп жауап берді? Әкеме жалпы жігітім бар екенін, тұрмысқа шығатынымды мен екінші курс бітірген кезімде айттым. Әкем айтты, егер сенімді болсаң, өзіңнің адамың екеніне сенімді болсаң, мен саған сенемін деді. Ол маған қолдау білдірді. Ал мен мамама қарағанда әжеме жақынмын. Әжем сәл қарсы болды. Себебі кішкене оқуыңды бітіріп ал. Әлі жассың. Әлі жассың. Сен маған магистратураны оқимын деп едің, докторантураны оқимын деп едің, ол қайда қалды? Сондай мәселеге ғана қатысты ол кісінің қарсылығы болды. Ал былай жалпы әлеуметтік желіге ол кісінің ешқандай қарсылығы жоқ болды. Себебі мен үнемі маған кішкентай күнінен айтатын, сен не істесең де біз сенің таңдауыңды қолдаймыз дейтін. Сіз соған біраз сеніп, иә? Қазір экранға назар аударыңыздаршы, бір бейне сюжет көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Танысайық, тілдесейік шай тонда, бірден өмір аласайық, қолындағы айфонда. Қазір медиа кеңістіктің дамығандығы сондай өмірлік серігін ғаламтор арқылы іздеп табатын болған. Әлеуметтік желіде танысып, табысқан жандар жетерлік. Виртуалды әлемді шынайылыққа айналдырып, шаңырақ көтергендер қаншама. Мұнда өзімді қалай ұстап, сөйлессем екен деген мәселе туындамайды. Көгілдір экранның аржағынан екі есе батылырақ болып, ойыңызда ашық айта аласыз. Мамандардың айтуынша, желі арқылы танысу жақсы мүмкіндік. Өйткені, шынайы өмірде сезімін білдіруге батылы жетпейтін тұйық адамдар болады. Олар соның арқасында кеңінен ашылып, сөйлесе алады. Нөмірді алып, қоңырау шалып, жаңғы оны келіп, жауапсыз қалып. Бұл қада жоқ мұнда, инстада бар мұнда, айфонмен түсіп, суреттер салып.
Бүгінде әлем бойынша әлеметтік желілерді қолданушылардың саны 2,8 миллиард. Олардың 60%-ке жуығы кездесіп сөйлескеннен көрі әлеметтік желіде әңгімелесуді жөн көретін анықталды. Ал ресми мәліметтерге сүйенсек, елімізде әлеметтік желіні қолданушылар саны тіпті сайт порталды пайдаланушылардан көп. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз желіде жұптасқандар деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді Ақмарал, айтыңызшы, жалпы әлеуметтік желі деген әлі ой қабілеті толығымен қалыптаспаған жастардың тәрбиесіне қандай, қалай әсер етеді? Жақсы да әсері бар, кері да әсері бар деп ойлаймын. Күнделікті менің өзім жоқ дегенде 2 сағат әлеуметтік желіде отырамын ғой. Ал одан да көп отыратын жастар бар, уақыттарын босқа кетіріп, біздің уақытымыз деген өте бағалы ғой. Сол уақытты босқа жоғалтып, қаншама сағат әлеуметтік желіде отырады босқа, ше, кейбір қарап тұрсаң. Тіпті таңнан кешке дейін шықпайтын адамдар бар. Ана жолы бір танысым айтады да, мен әлеуметтік желіде 17 сағат отырам дейді. 17 сағат отырам, 2016-тан бері әлеуметтік желіден шық көрмеппін. Бүкіл жұлдыздардың өмірін көрем дейді. Ол енді өзінің өмірі, біреудің өмірін көріп отыр да, өзінің өмірін жоғалтып отыр ғой. Қарап отсаң, мен кейде өзім 2 сағат отырып қоямын ғой, Инстаграмда уақытын қой қоясың ғой. 1,5 сағат деп қой қойғам, сол 1,5 сағаттан аз кеткен кезде тұра жүрегім ауырып, неғып сонша көп отырып қойдым екен, қой тұрып, балама барайын, қой тұрып, анамды жасайын деп. Өзіңізді қадымғыдай шектейсіз? Иә, шектеймін. Бұрындары көп отырып қойған кезде өзіме ұрсып, сон тұрып, кет қалатын. Өзіңізді қадағаладыңыз? Иә, қадағаладым. Әлеметтік желі қазір тура қарқынды дамып отыр ғой. Мен мысалы өз ойым әлеметтік желі арқылы танысуға қарсымын ғой. Бірақ та әлеметтік желі дамыған сайын жастардың бәрін сол әлеметтік желімен танысуды қолдайтын сияқты ма? Соны қалай тоқтатсақ деп те ойлаймын. Енді қараңызшы, тоқтамайды. Жалпы жастар әлеметтік желіні бір жаңа да айтып кеттім ғой, иә, бір танысу алаңы деп ойлайтын шығар, иә. Бірақ әлеуметтік желіде қаншама жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі уақытта. Тіпті мына карантин кезінде де онлайн сабақтар деп жатырмыз, иә. Әлеуметтік желі арқылы бір-бірімізге хат-хабар алысып, иә, бизнес жүргізу деп жатамыз. Әр түрлі жағынан бізге көмектесіп жатыр әрине. Бірақ егер де дұрыс соны қолдансақ, шұғыла, сіздің ойыңызша тәрбиеге қалай әсер етеді? Мысалы, әлі қалыптаспаған, иә, мысалы өзіңіз сияқты 14, мысалы тіпті қазір 19 жастағы жаңағы жас балаларымыз осы әлеуметтік желіні қолданады. Ол жерден көргілері келген жаңағы дүниені көреді, иә. Ата-аналары кешке дейін оларға жаңағы қадағалап, бақылап отыра алмайды. Мүмкін жаңағы басқа дамыған мемлекеттер сияқты мүмкін шектеу қою керек бізбе? Мүмкін бұғаттап тастауымыз керек пе? Қалай ойлайсыздар? Меніңше, егер Қазақстанда болатын болса, бұғаттаудың қажеті жоқ. Себебі, статистика бойынша Қазақстан YouTube-ты көруден бірінші орында тұр екен. Неге? Себебі қазақтар тегін дүниені жақсы көреді. Ол YouTube-та тегін ақпараттар көп. Неше түрлі лайфхактар бар, басқа бір нәрсе, неше түрлі барлық дүниені сол жерден аламыз. Сол жерден аламыз ол. Рас қой, рас. Екіншіден жаңа тәрбиеге әсер етеді деген нәрсені, ол сен балықшыға, екі балықшыға бірдей екі қармақ ұстатуың мүмкін. Бірақ егер балықшы оны бір балықшы оны дұрыс пайдалануды білмесе, екіншісі білетін болса, ол жерде мәселе ол қармақта емес, мәселе ол балықшыда. Сондықтан баланы негізі 3 жасына дейін үйретеді, 3 жастан кейін кеш болады деп айтады. Масару Ибука деген Жапонның ғалымының осындай сөзі бар. Сондықтан ол бағдарды балаға дұрыстап беру керек, ал бала кезден. Тексеріп, әйтпесе, егер әлеметтік желіні жөнді пайдаланбайтын болса, мен неге осындай қазіргі деңгейде осындай білімді, енді өзімді бір асқан білімдімін деп айтпаймын, бірақ мен білімдімін. Мен әлеметтік желіден білім аламын.
әр түрлі марафондар болып жатады. Үйді тазалайтын марафондар қазір қаптап кетті ғой. Немесе жаңағы арықтай алмай жүрген қыздарға арықтату мәселесі бар. Одан кейін жаңағы бизнесіңді дамыту, немесе басқа да білімдерің бар, копирайтер дейді, SMM дейді, декретте отырған аналар бар. Мәселен, жұмыста емес, ал мемлекеттің беріп жатқан ақшасы ол рас қой, жете қоймайтыны. Ал олар SMM маманы болып отырған қаншама ананы білем декретте, бірақ SMM маманы болып ақша тауып отыр. Сондықтан бұл жерде тәрбиеге әсер етуі ол енді ата-ананың мойнындағы міндет сияқты. Мен айтпаймын бір тексеріп, бүкіл кірген нәрсесін бәрін ақтарсын деп. Дұрыс тәрбие берсе? Балаға толық еркіндікті беру керек, бірақ қыспау керек баланы. Ол балаға жасама деген сайын ол оны жасағыс келеді. Енді қараңыздаршы, жаңағы 3 жасқа дейін жақсылап тәрбие бердік дейік, иә. Ол 10 жасқа келгенше тіпті жаңағы сенің қалаған жаңағы тәрбиелі сондай бір керемет бала болып шықты. Одан кейін ол бірден әлеуметтік желіге тіркелді. Ол жерде жаңағы жаман орта деп жатамыз, әртүрлі жаңағы жаман видеолар деп жатамыз. Соны көріп жаңағы бұзылып кетіп жатыр. Бұл да тәрбиеге байланысты. Бағана айтып жатыр, жаңағы кейбір қыздар өзінің түрлерін өзгертіп салады, себебі жаңа әдемі емес болуы мүмкін. Ол оның ішіндегі комплекс. Ал бұл жерде оған внимание жетпейді. Неге ол онда әлеуметтік желіден жігіт іздейді? Неге ол әлеуметтік желіден өзімен сырласатын адам іздейді? Себебі оған шынайы өмірде внимание жетіспейді. Назар аудару керек. Оған оның комплексін, ішінде комплексін жеңуге ата-ана көмектесу керек. Ол тек қана ата-ана емес, ол қоғамда да бар нәрсе. Сенің бойың қысқа, сен толықсың, сенің көзің қисық, мына жерің мынандай деп ол айтылып жатқан нәрсе. Сондықтан біз бәрі қоғам болып әлеуметтік желі деп айтылғаннан кейін әлеумет болып біз баланы баламызды емес, баламыздың сыныптасы оның мүмкін жаңағы сыныптасының ата-анасы баласын тәрбиелеу керек. Түсінікті. Ақмарал, енді айтыңызшы, жалпы әлеуметтік жерден тағы қандай жерлерде танысады қазіргі жастар? Әлеуметтік желіден шынайы өмірде танысады, со әлеуметтік желіде танысады. Ну қазір әлеуметтік желімен танысу өте көп болып кетті ғой. Шынайы өмірде басым бөлігі әлеуметтік желіде танысады. Я, қазір басым бөлігі әлеуметтік желіде танысады, и болашақта бұдан да көп танысу мүмкін сияқты. Әлеуметтік желі қарқынды дамып жатыр ғой. Қазір кішкентай баладан үлкен кісіге дейін әлеуметтік желіні қолданады. Менің 3 жасымда, 3 жастағы баламда әлеуметтік желі дегенде YouTube-тан мультиктер көреді, неше түрлі көреді. Шектеу қоясың. Көзіне зиян, өзіне зиян. Тіптен қазіргі карантин кезінде тіптен әлеуметтік желі. Хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалыпты. Қорытындыласақ, Ақмарал, сіз не дейсіз? Мен әлеуметтік желі арқылы танысуға қарсын, бірақ әлеуметтік желіні қолдануға өзім қолданамын ғой. Бизнес жүргізу, білім алу, білім беру, мысалы көп затты білмеген, торт болсын, не пісірген бәрін YouTube-тан көріп біліп атасың ғой. Ол әлеуметтік желінің өзіне қарсы емес, бірақ әлеуметтік желі арқылы танысып, сразу алқашып не болады ғой жағдайлар. Сондай. Демек сіз әлеуметтік желіде танысқанға қарсы емес, сіз әлеуметтік желіде жаңағы тұрмыс құрғанға немесе отбасын құрғанға қарсысыз ғой, иә? Иә, сразу алып кетіп, алқашып, ондайға қарсын. Былай әлеуметтік желі қазір өте қарқынды дамып жатыр, енді оны тоқтатамыз деп ойлаймын. Шұғыла. Мен ешкімге ешқандай ақыл айтпаймын. Әлеуметтік желімен танысып үйреніп кетер, ол әркімнің маңдайына жазылған тағдыры. Одан кейін екінші айтатыным, көрермендеріміз осылай ойлап қалған-ау деймін, жаңағы сіздің айтуыңызға қарағанда. Иә, мен солай үгіттеп жатыр деп. Мен ол нәрсеге үгіттемеймін. Ол жай ғана өзіңіздің өміріңізді айтып отырсыз. Өзімнің өмірімді айтып отырмын. Маған менің жолым болды, мүмкін біреуге басқа. Танысасың, ол білесің, сөйлесіп жатқанда көресің да. Сондықтан клубта, өмірде, шынайы өмірде клубта танысып жатып, ажырасып жатқандар да бар ғой. Мәселе бұл жерде ол әлеуметтік желіде қатып қалған жоқ. Ол екі адамда, екі адам бір-бірін түсінісіп кетсе, санасында дейсіз ғой. Болды. Рахмет, бүгін студиямызға келіп, осындай әдемі, әсерлі, мазмұнды әңгіме айтқандарыңызға алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман болыңыздар.